Армысыздар, құрметті көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Солтүстік Қазақстанда балық аулауға барған 11 жасар бала сол күйі оралмады. Суға батқан баланың мүрдесін тұрғындар тапқан. Қазақстандық Касковакпи вакцинасы жақын күндері зерттеулердің екінші фазасынан өтеді. Бұл вакцинаның иммуногендік қасиеті шетелдікінен артық болмаса кем емес. Биыл қорғаныс сапындағы борышын қанша азамат өтейді? Пандемия жағдайындағы әскерге шақыру науқаны қалай өтеді? Солтүстік Қазақстан облысында 11 жасар бала Есіл өзеніне батып кетті. Қайғылы оқиға Есіл ауданы Николаевка ауылының маңында болған. Жеткіншек ересектердің қарауынсыз өзенге балық аулауға барады. Алайда ол жерде қармақ салуға да шомылуға да рұқсат етілмеген дейді төтеншеліктер. Баланың жансыз денесін ауыл тұрғындары тауып судан алып шыққан. Теплые дни. Егер сіз жүзе алмайтын болсаңыз, рұқсат етілген жерде шомылсаңыз да, белден жоғары суға кірмеңіз. Балаларды қараусыз қалдырмай, шомылу кезінде бақылап отырыңыз. Қайықтардан, көпірлерден және айлақтардан суға секірмеңіз. Ұзақ уақыт жүзбеңіз. Тоңып және шаршап қалуыңыз мүмкін. Сондай-ақ түнгі уақытта және мас күйде шомылу қауіпті. Елордада полицейлер 8-ші қабаттағы терезеде тұрған ер азаматты құтқарды. Оқиға орнына патрульдік полиция полкінің наряды жедел жеткен. Қайғылы жағдайды болдырмас үшін тәртіп сақшылары пәтерге төмендегі қабаттағы көршілердің балконы арқылы кіруді ұйғарады. Сөйтіп, оны бөлмеге кіруге көндіруге тырысады. Алайда ер адам сөзге құлақ аспаған. Дегенмен көңілі ауланған кезде полиция оны аяғынан ұстап үйге сүйреп кіргізеді. Тексеру барысында 23 жастағы жігітті әйелі пәтерге қамап кеткені анықталды. Ал ол ішімдік ішу үшін жігіт 8-ші қабаттағы балкон арқылы көшеге шықпақшы болыпты. Шымкентте этноауыл өртенді. Бұл туралы жергілікті төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Ресми ақпарға сәйкес Әл-Фараби ауданы Сапақ Датка көшесіндегі Шымғала этноауылының қызыл жалынға оранғаны туралы хабар 101 шұғыл байланыс желісіне түнгі сағат 1-лер шамасында келіп түскен. Оқиға орнына өрт сөндірушілер 7 минутта жетіп, жарты сағат ішінде тілсіз жау толық сөндірілді. Ең бастысы зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Көлемі 80 шаршы метр бастырма және көлемі 8 шаршы метр қораның қамыс төбесі жапасы жанғандығы анықталды. Өрт сағат 01:10-да оқшауланып, сонымен қатар сағат 01:19-да толығымен өрт сөндірілді. Қазіргі таңда өрттің шығу себебі анықталуда. Коронавирустың күн сайынғы статистикасымен бөлісек, дерек бойынша елімізде 6,5 мыңдай ковидтің жаңа жағдайы анықталды. Оның көбі Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында және Қарағанды облысында. Пандемия басталғалы 761 мыңдай тұрғын ауруға шалдыққан. Ал кеше осы індеттің салдарынан 115 отандасымыз мерт болса, жалпы көрсеткіш 9 мыңға жоқтап қалған. Қазіргі таңда ковидпен 117566 тұрғын арпалысып жатыр. Оның 2 мыңға жоғының жағдайы ауыр деп бағаланса, 208 пациент өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Осы ретте айта кетейін, соңғы мәлімет бойынша 6,400,000-нан аса адам вакцинаның бірінші дозасын алған. Ал екінші компонентті салғызғандар саны 5,152,000-нан асады. Әлемдегі ахуал. Ұлыбританияда коронавирустан болатын өлім жетім көрсеткіші күрт өсті. Бір күнде 174 адам індеттің құрбаны болған. Бұл өткен жарты жылдағы ең жоғарғы меже. Ауру жұқтыруда дендеп барады. Мысалға, карнавал музыкасы мен серфинг фестиваліне байланысты дерттің 5000 жаңа жағдайы анықталған. Оған қатысты елдің денсаулық сақтау министрлігі тергеуді бастады. Пандемия тек ауру мен өлім ғана әкелмейді. Сонымен қатар адамдардың жеке бюджетінің бүйірінен ауыр соққы болып тұр. Мысалы, Сан-Паулуда баспанасыздардың саны күрт өсті, әсіресе балалы әйелдер далада қалып жатыр. Аштықтан шіркеулердегі қайырымдылық асханалар құтқаруда, бірақ кейде ашық аспан астында түнеулеріне тура келеді екен. Биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институты алдағы 3 жылда жаңадан 5 вакцина өндіріп шығармақ. Алдағы жоспарлаған, таныстырған мекеме отандық ғылымды дамытып, нарықта импорттық вакцинаның үлес салмағын азайтуды мақсат етпек. Ал бірнеше күннен кейін коронавирусқа қарсы қазақстандық Касковакпи вакцинасы клиникалық зерттеулердің екінші фазасынан өткізілмек.
Ел үшін егілемін азаматтық штабының өкілдері Жамбыл облысындағы Отар елді мекенінде орналасқан биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институтында болып, вакцина жасау өндірісімен танысты. Былтыр институт жанынан ашылған Отар биофарм зауытындағы құрал-жабдықтар әзірге сынақ жүйесінде тексеріліп жатыр. Қыркүйек айында өндіріс орны жұмыс режиміне көшіп, жыл соңына дейін 60 миллион доза вакцина шығаруды көздеп отыр. Институт басшысы елде Казвак вакцинасының екі бірдей компонентін 300 мыңнан астам отандасымыздың алғанын айтады. Дегенменде бүгінгі күні ең қиын сұрақ ол реактив пен құрал жабдықтарды сатып алу. Бұл жерде мемлекеттік сатып алу порталы арқылы болып мәселелер өткізу өте қиын, сондықтан да көптеген жаңа нормаларды енгізуіміз керекпіз. Реактив, құрал жабдыр, материалдар ешқандай тоқсаусыз, ешқандай кедергісіз бізге келу керек. Сондықтан да жан жағынан қарастырып, біздің ғалымдардың және біздің қызметкерлердің жағдайын көтеру керек. Отандық Казвак екпесі коронавирус инфекциясынан қорғау жағынан да, иммуногендік жағынан да осыған ұқсас технологиямен әзірленетін басқа вакциналардан кем түспейді. Екпенің соңғы үшінші фазасын клиникалық зерттеулерден өткізу 9-шы шілдеде аяқталды. Поддерживать казахстанскую вакцину Казвак. Қазақстандықтар отандық Казвак вакцинасын қолдау керек. Бұл вакцинаның иммуногендік қасиеті шетелдікінен артық болмаса кем емес. Бірақ біздің қоғам соны әлі түсінбей жатыр. Өзіміздің биологиялық қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету үшін осындай ғылыми зерттеу институтының дамуын ойлауымыз керек. Бүгін ғылыми мекеменің көптеген мәселесін естіп білдік. Олар міндетті түрде үкіметте қаралуы қажет. Бұл бағытта халыққа нақты әрі жан-жақты ақпарат береміз. Тек елімізде емес, Орталық Азия аймағында қауіпті вирустарды зерттеумен айналысатын ғылыми орталық осы уақытқа дейін 67 вакцина өндірген. Олар негізінен мал ауруларына қарсы салынатын екпе. Институт ғалымдары әлемде алғашқылардың бірі болып коронавирусқа қарсы Казвак екпесін жасап шығарды. Сая Меңдеке, Алматы телеарнасы. Әскерге шақырылатындар ПТР-тестеуден екі рет өтеді. Бұл туралы қарулы күштер бас штабының ұйымдастыру жұмылдыру жұмыстар департаментінің бастығы Сәкен Жүсіпов мәлім етті. Оның айтуынша, белгіленген санитариялық-эпидемиологиялық шектеулерді сақтау, медициналық маскамен дезинфекциялау құралымен қамтамасыз ету ұдайы қорғаныс министрінің бақылауында. Алдағы әскерге шақыру барысында цифрлық даму және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің 14-14 қызметінің сервисі арқылы әскерге шақырылатындарға СМС хабарлама тарату жалғасады. Айта кетейік, жылдың соңына дейін көзгі әскерге шақыру аясында әскер қатарын 17 мыңға жуық жас жігіт толықтырады деп жоспарлануда. Осымен екінші жыл әскерге шақыру кампаниясы пандемия жағдайында өткізіліп жатыр. Әскерге шақыру және жиын пункттерінде коронавирус инфекцияның алдын алуын және оның таралуына жол бермеудің практикалық тәжірибесі пысықталған. Өткен әскерге шақыру кампаниясындағы сияқты әскерге шақырушыларға ПТР зерттеу екі рет жүргізілетін болады. Яғни әскерге шақыру кезінде жиын пункттерінде және олар әскери бөлімдерге келген кезде. Алматыда жүргіншілер жолында самокатпен жүретіндер азаймай тұр. Соған байланысты Медеу ауданының әкімдік өкілдері мен тәртіп сақшылары Теренқұр өзені маңында тексеріске шығып, қос дөңгелек тізгіншілерге рейд ұйымдастыр. Полиция небәрі 1,5 сағаттың ішінде 10-ға жуық адамды ұстап, ауызша ескерту жасаған. Одан бөлек жаяу серуендеушілер де жылжымалы құрылғы жүргізушілеріне наразылықтарын білдіріп, қандай да бір шара қолдануды өтінді. Терра латинская – это земля, по-французски место. Кур – это курс лечебной ходьбы, понимаешь? Официально написано, это не проезжая часть. Здесь только для пешеходов, понимаешь? Теренқұр жаяу жүргіншілер аймағы осы 2021 жылы жөндеуден жүргізіліп ашылған болатын. Бұл аймақта қала тұрғындары таза ауаға шығып серуендеп жүруге арналған аймақ. Алдағы уақытта аталған түсіндірме жұмыстары жалғасатын болады. Ал мамандар жүргіншілер жолына қанша жерден ескерту белгілері қойылса да, тізгіншілер мән бермей өтіп кететінін айтады. Құрметті Алматы қаласының тұрғындары, Теренқұр өзенінің бойымен велосипед және де самокаттарға жүруге қатаң тыйым салынады. Теренқұр өзенінің бойында велосипед және де самокаттар жүруге болмайды деген белгілер орнатылды. Әкімшілік кодекстің 615-ші бабына сүйене келе заң бұзған азаматтарға хаттама толтырылып, екі айлық көрсеткіште айыппұл салынады. Алматыда шомылу маусымы басталғалы 10 адам құтқарылған. Осыған байланысты төтеншеліктер, полиция және еріктілермен бірлесіп, су айдындарында 800-ден астам рейд жүргізсе, мас күйінде шомылған 34 адамды әкімшілік жауапкершілікке тартқан.
Ола бөлек жазатай оқиғалардың алдын алу мақсатында балаларға арналған орталықтарда шаралар ұйымдастырылып, жүзу сабақтары өткізілген. Егер сіз жүзе алмайтын болсаңыз, рұқсат етілген жерде шомылсаңыз да, белден жоғары суға кірмеңіз. Балаларды қараусыз қалдырмай, шомылу кезінде бақылап отырыңыз. Қайықтардан, көпірлерден және айлақтардан суға секірмеңіз. Ұзақ уақыт жүзбеңіз. Тоңып және шаршап қалуыңыз мүмкін. Сондай-ақ түнгі уақытта және мас күйде шомылу қауіпті. Алматының Наурызбай ауданында жаңадан мектеп табалдырған аттағалы тұрған 600-ге жуық бүлдіршін оқуға қажетті құрал жабдықпен керек шарақпен қамтылды. Жылда шілде тамыз айларында өтетін мектепке жол шарасы биылда жалғасын тауып жатыр. Ауданда 19 мыңға жуық оқушы болса, соның 2200-і бірінші сыныпқа барады екен. Олардың ішінде көп балалы аз қамтылған осал топтағы отбасылардың балалары демеушілердің мәслихат депутаттарының қолдауымен толықтай мектеп формасымен, сөмке, кеңсе тауарларымен қамтамасыз етілді. Енді бұл өзіміздің азаматтық борыш. Елде қазір пандемияға байланысты өздеріңіз білесіздер. Біраз отбасылардың әл-ауқаты нашарлады, соған байланысты. Былтырға қарағанда уже список көп, соған байланысты. Қазір биыл көбірек көмектесеміз ба деген ойымыз бар. Аудан бойынша да басқа да кәсіпкерлер, белсенді азаматтар бұл үрдіске қатысып жатыр. Нұр Отан партиясымен бірге қолға алынған егі шара ата-аналар үшін үлкен қолдау. Мұндай бастаманың жылдан жылға жалғасып жатқанына олар ризашылығын білдіріп те жатыр. Бүгін акиматтан көп балалы аналарға киім береді дегенге естіп қуанып келіп отырмыз. Мектепте қыздарыма үкіметтен қаржылай ақша түсіретін, жылда сөйтіп мен сол ақшаның арқасында қыздарыма киім алатынмын жылда. Биыл балам бірінші класқа барып мектепке барады дегенге естіп келдік. Осы жерде қуанып қайтып отырмыз. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат легі осындай болды. Қорытынды жаңалықтарда қайта қауышқанша.